Нью-Йорктегі қарлы бораннан келген шығын 200 миллион долларға бағаланып отыр. Бұл туралы елдегі Moody's Analytics аудиторлық компаниясы жарылады. Шақарда орайының қалайсыздығына байланысты қоғамды көлік қатынасы бұзылған болатын. Көптеген тұрғындар дүкен, кинотеатр, мұражайлар мен мейрамханаға барудан бас тартып, кәсіпкерлер қомақты қаражаттан қағылған. Ал кейбір сарапшылар елдің солтүстік шығысындағы штаттарына ауа райының қолайсыздығынан 500 миллион долларға шығынға батқан. Елдің ұлттық метеорологиялық қызметі алдағы күндері Бостон мен Нью-Йоркте 90 сантиметрге дейін қар түсетінін айтып отыр. Осыған байланысты билік мыңдаған әуе рейсін кейінге шегерді. Көптеген жолдар мен көпірлер жабылып, қоғамдық көліктердің барлық түрі тоқтатылды. Сондай-ақ мемлекеттік мекемелер мен мектептерде уақытша жабылған.